сәлем бүгін бірінші шілде бұл күн тарихта қандай оқиғалары мен есте қалды дәл осы күні тек 1871 жылы алғаш рет атақты уимблдон турнирі өтті сол кездегі жарысты тамашалау үшін жаңгерлер бір шиллингтен төлеген шиллингтің құны қанша болғанын білесіз бе нөл бүтін жүзден бес фунт стерлинг қазір Уимблдонның соңғы күндеріндегі билет құны жиырма мың стерлингке дейін барады жүз жылда құндылығы төрт жүз мың есеге артқан турнир туралы енді білесіз капитализм дәуіріндегі тілек мынадай болама, Уимблдондай қымбаттай бер қымбат демекші дәл осы күні 2000 жылы ақш қаржылық құжаттарға электронды қол қоюға рұқсат берілді біздегі кәдімгі қы ғой ақштан көп кешкен жоқ, біз араға үшағы жыл салып қазақстандықтар да цифрлық қолтаңба дегеннің не екенін біле бастады бүгін ханшайымдар өмірге келетін күн неге десеңіз 1961 жылы бірінші шілдеде миллиондардың жүрегін мейірімімен жаулаған диана ханшайым дүниеге келді бірақ бұл күні туғандардың көбіне рухани дос тіпті тұрақты терапевт қажет екен диана ханшайымға жетпегені де сол шығар жаныңыз жараланбасын жетінші арна сізбен бірге